Синема-парк кинотеатры күн сайын қалым көрерменді қазақ тіліндегі туындылармен қуантып келеді. Мемлекеттік тілде жарыққа шыққан кезекті жоба «Коконың құпиясы» атты диснейлік мультфильм. Өмірін музыка мен өнерге арнауды армандайтын 12 жасар Мигельдің құпияға толы оқиғасын болашақ қауымдастығы қазақ тілінде шебер жеткізе білген. Осы фильмдерді енді біз қазақ тілінің жалпына жастардың өскелең ұрпақтың алдындағы және дамыту үшін, жалпы тарату үшін бұл фильмдердің қазақша сөйлету маңызды болған. Міне бірнеше жыл бойы болашақ корпоративті қоры осындай танымал продакшн фирмалардың жаңағы шығарған фильмдерін, Голливуд соның ішінде жаңағы Sony Pictures, Walt Disney осы қазақша сөйлетіп жүр. Қазақ тілдегі кәсіби түрде дубляждалған киноларды осы арнайы показдар ұйымдастырып, осы ең біріншіден кинотеатрларда қазақстарымызды белсенді қоғам қайраткерін шақырып осындай показдар ұйымдастырудамыз. Енді өздеріңіз білесіздей, 20 биыл осы жоба басталғаннан бастап 23-ші фильм қазақ тіліне дубляждалған болатын. Яғни осы бізде Pixar компаниясының 7-ші тілі болып біздің қазақ тілі болып шықты. Disney компаниясының 39-ші ресми тілде тілі болып тіркелді. Тұсаукесер көрсетілімге қалалық мектептердің оқушылары мен арнайы шақырылған қонақтар қатысып ерекше әсермен тарқасты. Сапалы сурет пен шебер тәржіма да қызықты оқиғаға қанығуға мол мүмкіндік береді. Маған осы Коко мультфильм ұнады. Аударысы жақсы. Осындай көп мультфильм болсын. Айта кетерлік, мультфильм бүгіннен бастап қазақ және орыс тілдерінде көрерменге жол тартты. Қуандар Мұсағалиева, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК Қырай Катернасы.